47 мыңнан астам қазақстандық баспаналы болды. Осылайша жұртшылық зейнетақы төлемін жұмсау саласындағы реформаның игілігін көрді. Бұл туралы Отбасы банк акционерлік қоғамының баспасөз хатшысы Жанар Жолтаева мәлімдеді. Сондай-ақ 11 мыңнан астам адам бір жолғы зейнетақы төлемімен екінші санаттағы үйлерді сатып алған. Ал 2 мыңнан астам азамат жаңадан салынған тұрғын үйлерде қоныс тойын тойлайды. Бүгінгі күні 147 мың қазақстандық үй иесі атанды, тағы 72 мың астамы ипотекалық қарызын өтеді, және 18 мыңға жуық адам зейнетақы қорындағы қаражатының бір бөлігін емделуге жұмсады. Олардың 3-тен 1 әйелдер, және 3-тен 2-сі ер азаматтар. Бір жолғы зейнетақы төлемдерін қолдану бойынша бірінші орында Маңғыстау облысының тұрғындары тұр. Олар жалпы сомасы 326 миллиард теңге пайдаланған. Екінші орында Нұр-Сұлтан қаласы, Елорда тұрғындары 217 миллиардқа жуық теңге қолданған. Алматы қаласы үшінші орында. Алматылықтар жалпы сомасы 241 миллиардқа жуық теңгені тұрғын үй жағдайын жақсарту және емделу ақысын төлеуге жұмсаған. Яғни бір жолғы зейнетақы төлемін ЕНПФ отбасы.кз платформасы арқылы тұрғын үй жағдайын жақсартуға және емдеу үшін жұмсауға болады. Бұдан бөлек 100-ден астам тұрғын зейнетақы қорын құрылысқа қайта және күрделі жөндеу жұмыстарына жұмсаған. Айта кетейік, қазақстандықтар зейнетақы жинақ қорындағы төлемнің белгілі бір бөлігін баспана алуға және емделуге жұмсай алады.